Бір банк және отбасылық серіктестер. Алматыда осындай тақырыпта АТФ банкының ұйымдастыруымен серіктестер форум өтті. Еліміздегі ірі қаржы институты мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, шағын және орта кәсіпті тұрақты қаржыландырып келеді. Мысалы, биыл банк тарапынан берілген несие көлемі 2016 жылмен салыстырғанда 112% артқан. Ал мемлекеттік бағдарлама арқылы берілетін несие көлемі де 70% артып, несие портфелінің 1/5 бөлігін құрап отыр. Банк бүгінгі форумда серіктестердің басын қосып, ойларын ортаға салды. АТФ банкі осы күнге дейін 55 мың шағын және орта кәсіпті қаржыландырған. Даму қорының жеңілдетілген несиесін тиімді үстемақымен беріп отырған банк серіктестерінің саны жыл сайын артып, кәсіпкерлер қатары көбеюде. Солардың бірі Мүслім Таласов. АТФ банк арқылы үлкен жетістіктерге жеткен. Сол банкының арқасында 2 завод аштым қазір. 600-ден астам жұмысшылар жұмыс істейді. Бұл мен үшін енді әдер ұрлы жетістік деуге айтуға болады. 6%-тік даму программасымен жұмыс істеп жатырмыз қазір. Өте ыңғайлы. Сосын енді біз банкпен екеуміздің арамызда үлкен сенімшілік бар. Банктің еліміздегі маңызды мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асыру мақсатында берген несие көлемі 2016 жылмен салыстырғанда биыл 30% артып отыр. Нәтижесінде 2013 жылдан бері кәсіпкерлер 18 мыңға жуық жұмыс орнын сақтап қалыпты. Оған қосымша 5,5 мың жұмыс орны ашылған. Осы жылы біз үшін өте табысты болды. Нақтырақ айтқанда, Moody's халықаралық рейтинг агенттігі АТФ банкінің депозиттік деңгейін жоғары бағалады. Өткен жылмен салыстырғанда банк табысы 2,4 есеге артты. Яғни соңғы 9 айда табыс мөлшері 11,4 миллиард теңгеге жетті. Кәсіпкерлер үшін серіктестер форумының маңызы зор. Мұнда кәсіби мамандармен танысып, жаңа жобаларға қаржылай қолдау табуға мүмкіндік ашылады. АТФ банк серіктестеріне тосын сыйда ұйымдастырыпты. Форум соңында әлемге танымал тележурналист жүргізуші Владимир Познер жетістікке жету сырларымен бөлісті. Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматы.